соңғы кезде көп айтып жүрген мен мына онлайн платформаның басшыларымен кездескен мәселе. Мысалы жаңа таксистер жөнінде айтқан алдында да қайталап айта кетейін, осы жөнінде кеше сенатта да сұрақ болды. Яғни біз бұл азаматтардың ешқайсына қосымша құжат сұрап жатқанымыз жоқ, қосымша тіркеу сұрамаймыз. Мәселен, таксистердің өздері қазір күнделікті табысынан таксопарктарға қаражат төлеп отыр. Сол қаражат таксопаркта, сол қаражаттың есебінен келісім шартқа сәйкес сол азаматқа әлеуметтік төлемдер төлеу керек. Өкінішке орай, мына салық инспекцияларының ақпаратына қарай ешқандай салық төлемдерін, әлеуметтік төлемдерді төлемеген. Енді қосымша оған әр қайсы өздерінің еңбекақыларынан тағы да мына онлайн платформаның операторларына беріп отыр. Себебі олар дәнекерлер, олар жұмыс тауып беріп жатыр оларға. Мысалы, бір жерден екінші жерге азаматтарды алып бару жөнінде. Сондықтан қазір біз кодексте көрсеттік, осы салық агенті болып немесе не таксопарк, немесе онлайн оператор болу керек, сол жаңа төленіп отқан қаражаттардың есебімен әлеуметтік төлемдер төленсін. Сонда азаматтар жұмыссыз қалған болатынбыз, немесе баласы дүниеге келсе, немесе мүгедек болып қалған жағдайда болатынбыз, толық мемлекеттік сақтандыру қорынан мемлекеттен әлеуметтік қолдау алуға құқылы болады. Тура сондай өзін өзі қамтамасыз етілген азаматтарды жаңа айттым, бізде единый социальный платеж, біркелкі жаңа әлеуметтік төлем бар. Егер соның өзін төлеп отыратын болатын болса, онда барлық азаматтардың мүмкіншілігі бар әлеуметтік қолдауларды алуға. Бұл бірінші. Сондықтан да жаңа қайтадан осы сіздердің студияларыңыз пайдаланып айтатын едім, мүмкіншілігінше өздеріңіздің жаңа кәсіптеріңізді айтып тіркелуге әрекет жасаңыздар, әлеуметтік жарналарыңызды төлеңіз. Сонда барлық түрлі әлеуметтік қолдаудан сіздер жаңағы алуға мүмкіндік аласыздар. Яғни мемлекет тарапынан әлеуметтік қамтамасыз етіледі толыққанды.